Түркістан облысында биыл мемлекеттік нұрлы жол бағдарламасымен 165,1 шақырым жол жалпы жөндеуден өткен. Оған республикалық бюджет есебінен 3 миллиард 400 миллион теңге қаржы бөлінген. Ал келер жылы өңірде нұрлы жол бағдарламасы шеңберінде 300 шақырымнан астам облыстық маңызы бар автомобиль жолдарына жөндеу жұмыстарын жасау жоспарлануда. Оған еліміздің қазынасынан 7 миллиард 528 миллион теңге қаралып отыр. Қазір бағдарлама аясында облыстың бірнеше аудандарында күрделі жөндеу, орта жөндеу және жолды қайта қалпына келтіру жұмыстары қарқын алған. Мәселен, Сайрам ауданы мен Шымкент қаласын байланыстыратын 9 шақырымдық автомобиль жолының құрылысын мердігер мекеме осы жылдың сәуір айында бастаған. Алдағы 2020 жылы толық аяқталып қолданысқа тапсырылатын болады. Аталған жолдың ені 5 метрге ұзарған. Бұрындары мұнда қарама-қарсы бағытта 2 көлік өтсе, енді 4 көлік қатар жүре алады дейді мамандар. Қазіргі істелген жұмыстарымыз соңына 2-6 шақырым жұмыстарын соңына бірінші гравийный песчаный істейміз ғой, ГПС-і төселген. Оның кейінгі мына екінші қабат ШГПС, ол бір 2-4 километр төселді. Жалпы мына асфальттың өзі 2-1 километр асфальт төсеп атымыз. Келесі жылға да істелетін жұмыстарымыз бар. Мына темір жол өткелі бар. Сол темір жол өткелдерін ендігі жылға планировать етіп атамыз. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарлама аясында жергілікті маңыз бар жолдарға республикалық бюджеттен 3-4 миллиард теңге бөлініп, қазіргі таңда 165 шақырым автомобиль жолдарына қайта жаңарту, күрделі жөндеу, орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл бізде бірінші кезекте мынау облыс орталығын және де мынау туризм нысандарына баратын жолдарды жөндеп жатырмыз. Сайрам ауданында 2 жолымыз қайта жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр және Түлкібас ауданында Түлкібас стансасынан Рысқұлов ауылына дейін баратын жолды да қайтып жаңартып жатырмыз.